21-ші ғасыр біз ғаламтордың ғасыры дейміз. Осы ғаламтордың бір жағынан оң жағы болса да, оның теріс жағы да міндетті түрде бар. Ғаламтордағы осы бір дәстүрлемез діни ағымдарда, деструктивті діни ағымдардың жақтаушыларының уағыздар қазір өте көп. Біздің қазіргі кездегі мына жастардың көбісі теріс ағымдарға бой алдырудың ең басты себептерінің біреуі бұл. Дінді дұрыс емес адамнан немесе ғаламтордан іздену, яғни тірі адамнан емес, яғни визуально, виртуально іздену дінді. Әрине, кімнің қандай адам екенін ол дінді ізденіп жүрген адам білмейді. Жас адамның немесе бір дінді ізденіп жүрген, кәдімгідей бір суысындап жүрген адам ол кезде ақ қараны ажырата алмайды. Өйткені ода сондай бір көңіл күй болады психологиялық тұрғыда. Не айтып жатса да әйтеуір соны миына сіңіріп, сонымен жүрегімен қабылдап, іс жүзінде соны көрсетуге тырысады. Ұстазы жоқтың ұстазы шайтан дейді. Кім көрінген YouTube-қа көріне сала береді уағызшылардың барлығын. Сөйтіп ақ қараны ажырата алмаған дінді енді ізденіп жүрген адамдардың көбісі соны бір дұрыс деп ойлап, соған бой алдырып қояды өкінішке орай. Тек қана біздің өңірде емес, ол біздің Қазақстанымызбен қоса бүкіл әлемде болып жатқан бір тенденция. Егер қоғамымыз бүгінгі күннен бастап алдын алу шараларын бастамаса, ертеңгі күні бір отбасы оласа, ертеңгі күні екінші отбасы олайды, осылайша бір айда бір қоғам олауы мүмкін, бір жыл немесе 10 жылда бір ел күйреуі де мүмкін.